24 сабақ, иә? Бірінші есепті шығару үлгісін не қара дейді. Шаршы пішінін жүгіру жолын периметр 80 метр. Жүгіру жолының ұзындығы неге тең дейді? Шешу. А кубит тең, А кубит 4 тең П бөлу 4 дейді. Енді 80-ді бөлеміз 4-ге. 4, иә? Сөзде онда 8 ондық. Бөлу 4, 2 ондық болады екен, иә? Міне көрсетіп қойған екен. Біз екінші есеп бірінші тапсырмадағы есепке кері есепті кесте түрінде берілгенін қара. Белгі мен белгісіздікті ізделінді. Есепті шығар дейді. Ізделіндіні ата есепті шығар дейді. Қабырғасы периметр. Бір жерде периметр белгісіз болып тұр, қабырғасы белгілі болып тұр, иә? Бізде енді қараңыздар, екінші есеп белгілі. Қараңыздар, А тең 20 метр белгілі, иә? Периметр белгісіз болып тұр. Ең белгісіз. Сол кезде периметр А-ны көбейтеміз 4-ге, сол кезде тең. Мына жерде 20-ны көбейтеміз 4-ге, сол кезде 80 метр болды. Жауабы 80 метр екен, иә? Үстіп жазады екенбіз. Бұл бізде екінші есеп екен. Үшінші есепті шығарамыз. Есепті шығар дейді. 4 бұрыштың пішіні алаңның периметрі 60 метр, ал ені 10 метр. Алаңның ұзындығы неге тең? 4 бұрыштың пішіні жүзу бассейн ұзындығы 6 метр, ал ені одан 2 есе қысқа. Жүзу бассейнінің периметрін тап дейді. Біріншісі үшінші есептің асын шығарамыз. Периметр 60 метр. Периметр 60 метр екен, иә? Енді бізде қараңыздар, ені В 10 метр екен. Ал бізде ұзындығы белгісіз болып тұр, иә? А ұзындығы белгісіз көзде бізде ережеміз пайдаланамыз. Периметрді А қосамыз В-ға, көбейтеміз 2 екен сол кезде. П бөлеміз 2-ге А қосу В дейді. Енді бізде қараңыздар. А тең дейміз, иә? 60-ты бөлеміз 2-ге. 2-ге. Одан аламыз 10-ды, иә? 60-ты 2-ге бөлсек 30, 30-дан 10-ды алсақ 20 болады екен. 20 метр екен, иә? Ұзындығы алаңның ұзындығы 20 метр болды, иә? Енді бізде әсі тік 4 бұрыштың пішіні жүзу бассейн ұзындығын 6 метр, ал ені одан 2 есе қысқа. Жүзу бассейнінің периметрін тап дейді. Бір жерде периметр қанша болған тап дейді. Сол кезде А тең 6 метр. Ені, бір жерде ұзындығы 6 метр, ені одан 2 есе қысқа дейді. 2 есе қысқа деп жазамыз. Шешуі В тең 6-ны бөлеміз 2-ге 3 болады екен, 3 метр. Периметрін табу үшін бізге А-ны қосамыз В-ға, көбейтеміз 2-ге. Енді 6-ға 3-ті қосамыз. 6-ға 3-ті қоссақ 9 болады. 9 көбейтсек 2-ге 18 метр болады екен. Сол кезде бізге периметрі 18 метр екен, иә? Үстіп табады екенбіз. Мына жерде 6 метр деген сөз. Енді бізде төртінші есеп. Адан амыстен 6 сантиметрден деп алып, 3 бұрыштың периметрін тап дейді. Периметрін тап дейді. Бір жерде қараңыздар. А тең А алу 1, иә? Мына жерде көрсетіп қойған. Қараңыздар. А алу 1, алу 3, алу 4 деп тұр, иә? Бір жерде А тең А алу 1 тең 6-тан аламыз 1-де, сол кезде 5 сантиметр болады екен. 5 сантиметр тұрып тұр. Мына жеріміз, міне. Мына жеріміз. А-дан аламыз 3-ті, 6-дан аламыз 3-ті, сол кезде 3 сантиметр болды. Міне. Бір қабырғасы. Мына ішкі қабырғасы, иә? Мынау сырт қабырғасы 3 сантиметр тең екен. Енді астындан аламыз. Енді бізде А алу 4 дейді. 6-дан аламыз 4-ті жақшаның ішіне. Сол кезде біз 2 болады. 6-дан 2-ні алатын болсақ, 4 сантиметр болады екен, 4 сантиметр. Бір жерде 4 сантиметр екен. Мына жерде А деген әріп, түсінбей қалмаңыздар, А деген әріп. Сол кезде бізге периметрін табу үшін мына жердің қабырғаны 5, 3, 4 дегендерді қосамыз, иә? Периметрін табу үшін 5-ті қосамыз 3-ге, 10 қосамыз 4-ге, сол кезде 12 сантиметр. Жауабы 12 сантиметр екен, иә? Периметрі, бұрыштың периметрлері 12 сантиметр екен.
Бесінші есеп үшбұрыштың қабырғалары 2 см және 3 см және 4 см дәптерге ұзындығы осы үшбұрыштың периметрінің тең кесінді сыз дейді. Қараңыздар мына жерге 2 см, 3 см және 4 см. Міне 2 см, 3 см, 4 см кесінді сыздық. Енді осылардың периметрінің тең кесінді сыз дейді. Міне қараңыздар, енді қараңыз, периметр 2, 3 және 4 см болды. Қабырғалар міне 2, 3, 4 см. Енді бұларды қосамыз, сол кезде 9 см болған екен. Міне 9 см ұзын кесінді сыз дейді. Ұзынды сыздық міне. Кесінді сыздық 9 см. Мына жерден ар жерге 9 см кесінді сыздық. 5-ші есебіміз екен. 6-ші есеп. Мысалдарды шығар дейді. 36 алу 8 көбейту 2 дейді. Бірінші қараңыздар. 8 2-ке көбейтіп аламыз, 16 болады. 36-тан алсақ 16-ны 20 болады екен. 18 қосу 6 дейді. 18 қосу 6, сол кезде 24 болады. 24 3-ке бөлсек 8 болады екен. 18 қосу 14. 14 бірінші бөліп аламыз, 2-ге 7 болды. 18-ге 7-ні қосатын болсақ 25 болады. 25-ге 45 қосақ 70 болады екен. Ал 40-тан аламыз 35-ті, 10 көбейтеміз 4-ке, аламыз 13-де. Бірінші біз 40-тан 35-ті алып аламыз, сол кезде 40-тан 35-ті алып алсақ 40-дан 35-ті алып алдық. 15 қалады екен. 40-тан 35 алсақ 5 қалады екен, шатастым мен. 5 қалады екен, 5-ті көбейтеміз 4-ке, сол кезде 4-ке көбейтеміз, 20 болады. 20-дан алсақ 13-ті 7 болады екен. 17-тен аламыз 9-ды бірінші, 17-тен 9-ды алып аламыз, 8 болады. 4-ті 8-ге көбейтеміз, сол кезде 4-ті 8-ге көбейтсек 32, 32-тен аламыз 24, 8 болады екен. Біріншісі 6-ны көбейтеміз, 6-ны көбейтеміз 5-ке, 6-ны көбейтеміз 5-ке, 30 болады. 30-ды бөлсек 6-ға 5 шығады екен, Мына жерде қараңыздар, 6-ны көбейтеміз 5-ке 30 шықты. Енді 20 30 қосақ 50, 50-ді бөлсек 6-ға деп жазамыз, мына жерде. Ана жерде түсінікті болу үшін сізге 6-ны көбейтеміз 5-ке 30 шықты, 30 шықты. Енді 30-ды бөлеміз 6-ға 5 шығады екен, 5 шықты. Міне. Енді ана жерде 20-дан қосамыз 5-те, сол кезде 25 шығады екен. 7-ші есеп. 7-ші есеп. Көрсетілген өлшем бірліктерін түрлендір дейді. 70 см қанша болады екен? 7 дециметр. Қараңыздар. 7 см, 73 см болады, 7 дециметр, 3 см болады. 63 дециметр, 2 см, 6 метр, 3 дециметр болады екен. 7 метріміз 70 дециметр болады, Үстіп жазады екен. 8-ші есеп. Енді бізде 8-ші есеп, кестені пайдаланып есеп құрастыр, оны шығар дейді. А тең 5 дециметрге, Б тең 2 дециметрге периметрін табу керек бұл жерде. Периметр қанша дециметрге тең дейді. Қараңыздар. Міне үстіп жазып алдық. А тең 5 дециметрге, В тең 2 дециметр, периметрі 5 дециметрге тең дейді. Енді бізде А-ны қосамыз В-ға, көбейтеміз 2-ге деген ережеміз бар, Енді бізге 5-ке 2-ні қосамыз, сол кезде 7 болады. 7-ні көбейтеміз 2-ге, 14 дециметр. Жауабы 14 дециметр екен, үстіп шығарады екенбіз. Енді ары қарай бізде төмендегі өзен атаулар әріптерін әртүрлі сөздер құрастырып, қандай сөздер шыққан? Қараңыздар. Тор, орай, ат, ар, той, тай, торай, сыр, ар, дария, рас, сары деген сөздер шықты, үстіне келген астындағы әріптерден, міне 2 әріптен. 2 сөзден осындай сөздер шықты, Қараңыздар. Бізде 10-ші есеп, тіктөртбұрыштың қабырғасы 7 см және 5 см. Оны тіктөртбұрыштың қалай шаршы шығаруға болады дейді.
қараңыздар бұл жерде А тең 7 сантиметр, В тең 5 сантиметр. Енді А қосты В 7-ге 5-ті қосамыз 12 сантиметр болды. 12 сантиметр бөлеміз 2-ге, сол кезде 6 сантиметр болады. Сол кезде бізде Амыз тең 6 сантиметр, сол кезде шаршы шығады екен, сөйтіп шығарады екенсіздер 10-ші есепті. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.